Сәлем, достар! Ақмарал Қылышбаева, город Мерке, Шымкентте 10 декабрь 23 жылы жүрміз. Мына Света Нұржанова жолықтым. Сонау Өскеменнен Шымкентке келіпті, қарды қоса алып келіпті. Осы кісінің керемет нәтижелері бар. Тыңдайық, қашаннан бастады, қандай результаттар көрді және табыс көзін де айта кетсеңіз қысқаша. Өте керемет, рахмет. Жасыңыз Менің, қаншада? менің жасым 54-те, Өскемен қаласынан келіп отырмын. Осы Элев 8 Би Эпи компаниясына мен 2018 жылы келгенмін. Келген мақсатым, мен табысқа бірінші келдім. Табысқа келіп, 1,5 айдан кейін осы өнімді, Элев 8 алғаннан кейін, менің көзқарасым 180 градусқа өзгеріп, екі бағытта жұмыс істей бастадым. Өйткені ең бірінші табыс көзінен өте жақсы табыстар көре бастағаннан соң, мына Елевті 1,5 айдан кейін алғаннан кейін, 10 күн өзім ішіме, ағзама ішіп, керемет нәтижелер алдым. Үш түрлі кожный проблемам болған: псориаз, лишай дейді, лишай ол теміреткі, одан кейін от нехватки витаминов екі аяғымның сандары, терісі жыртылып, қан ағып тұратын. Сол 10 күннің ішінде нәтиже берді. Керемет қой! Және де 22 жыл аллергия, поллиноз деп аталады, на луговые, полевые травы, на овощи, фрукты, потом пищевая аллергия и на разные запахи, парфюм. Солар 5 жыл дегенде кетті. Құрметті достар, неге 5 жыл тостым? Өйткені осы продукцияны, өнімді ішкенде, 10 күнде алған нәтижеме қарадым да, бұл өнім жұмыс жасайтынына көзім жеткендіктен, 5 жыл тостым. 5 жылда 22 жыл стажбен ауырған аллергиям кетті. Құрметті достар, қазір мен 49 жасымнан бастап үйде отырмын. Екі немере тәрбиелеп отырған әжемін. Енді үйде отырып 100 доллардан 3000 долларға дейін табыс тауып отырмын. Керемет! Үйретеміз, иә, соны үйретуге Үйретеміз. келдік, иә? Соны үйретуге Бұны Шымкент Өскеменнен, қаласына. Шымкент Шымкент қаласына. қаласына. Қанша адам жұмыс таппай отырған адамдар бар, иә? Әрине, қазіргі таңда үйде отырған әртүрлі ата аналар бар, мамалар бар, декретте отырған әжелер бар, әлі пенсия жасына жетпеген, немен айналысарын білмей жүрген, екі қолға бір күрек ұстап жүрген жастарымыз бар, стройкада жүреді, далада машина Пожалуйста, мойкада. қолдарында крутой соткасы бар, путем нажатия кнопок, имея телефон с выходом в интернет, можно зарабатывать деньги. Соны үйретеміз. Тикток бар, Инстаграм бар. Сол осы бағытта жұмыс жасаймын дегендеріңіз болса, келіңіздер, Ақмаралға хабарласыңыздар, әр уақытта дайын. Иә, Светаға да хабарласыңыздар.